Ақмола облысында биыл жыл басынан бері 300-ден астам мемлекеттік қызметкердің мансабын жоғарылату жайлы ұсыныс түскен. Бұл аттестациялық комиссияның қорытындысы. Себебі ол мамандардың барлығы өз қызметін мінсіз атқарып, білімі мен біліктілігін жоғары дәрежеде көрсете білген. Солардың бірі Көкшетау қалалық кәсіпкерлік бөлімінің жетекшісі Акбар Хасейінов. Толығырақ тілші материалында. Совещание у нас будет в СПК Селена, поэтому прошу тебе посмотри папку. 28 жасар Акбар Хасеевтің мемлекеттік қызметке келгеніне небәрі 2 жыл болыпты. Оған дейін кәсіпкерлік саласында еңбек еткен, бірақ осы азғана уақыт ішінде ол қалалық әкімдікте қатардағы қарапайым маманнан бастап басшылық қызметке дейін сатылап көтерілген. Қазір білдей бір бөлім жетекшісі. Ол жақында ғана өткен аттестацияда жоғары нәтиже көрсетіп, соның арқасында осы жұмысқа тағайындалған. Многие люди думают, что работать на госслужбе. Көп адамдар мемлекеттік қызмет деген оңай емес, ал жұмысқа сатылап көтерілу мүлдем мүмкін емес деп ойлайды. Жоқ, олай емес. Егер адам өз жұмысын асқан сүйіспеншілікпен атқарып, білімі мен біліктілігін дәлелдей білсе, алмайтын асуы жоқ. Мен мәселен күнде таңертең жұмысқа көтеріңкі көңіл күймен келемін. Себебі елімнің дамуына аз да болса үлес қосып жүргенімді сезінем. Хасейінов Акбар. Молодой, креативный. Акбар Хасейінов жас, өзіндік ерекше ойлары бар білікті маман. Ұжымды абыройлы, тапсырылған міндетті жылдам әрі мінсіз атқаруға тырысады. Ол жұмыс барысында өзінің жан жақты қабілетті екенін көрсете білді. Мемлекеттік қызмет істері департаментіндегілердің айтуынша, биыл аймақта жыл басынан бері Акбар секілді 329 мемлекеттік қызметкердің қызметін жоғарылату жайлы ұсыныс жасалыпты. Айтуларынша, мұның барлығы 100 қадам ұлт жоспарында айтылған кәсіби мемлекеттік аппарат қалыптастыру міндетінің аясында атқарылып жатыр. Поступление молодых специалистов. Біздің облыста мемлекеттік қызметке жас мамандардың көптеп келіп жатқаны байқалады. Оларды біз арнайы тағылымдамадан өткіземіз. Өткен аттестацияның қорытындысына келсек, оған қатысқан 3900 мемлекеттік қызметкердің 91% жақсы нәтиже көрсетіп, кәсіби біліктілік талаптарына толықтай сай келетінін дәлелдеді. Қазір Ақмола облысында 5000-нан астам мемлекеттік қызметкер еңбек етеді. Сала мамандарының айтуынша, аймақтың мемлекеттік қызмет саласында бүгінде 8% бос орындар бар екен. Тамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Көкшетаудан, хабар 24.